Жыл басынан Нұр Отан партиясы Шымкент қалалық филиалының жанынан сыбайлас жемқорлыққа қарсы қоғамдық кеңес жұмыс істеуде. Оған түрлі сала мамандарынан құралған 14 адам жұмылдырылған. Бүгінге дейін кеңес мүшелері қаладағы аудандарда 3 рет азаматтарды қабылдап жөн сілтеген. Айта кетерлігі, кеңес мүшелері анонимді өтініштерді қабылдайды. Бүгін бізде мынау сыбайлас жемқорлық іс-қимыл қоғам кеңесінің мүшелерімен мынау жерде мынау қазір Әл-Фараби районында қабылдау күні өтіп жатыр. Ол қабылдау күні біріншіден біз бірінші өзіміз Нұр Отанда қабылдағанбыз. Соны біз график бойынша қазір 4 адамды қабылдап жатырмыз. Соны мақсатымыз мынау халықтың қазір өте көп жемқорлықпен жұмыстары өте көп проблемалар шығып жатыр. Сол проблеманы шешуге біз Нұр Отан жанындағы сыбайлас жемқорлық іс-қимыл қоғамын келісіміз. Соған өзіміздің мынау халықпен кездесіп, халықпен біраз осылардың іс-шаралар бар. Қазір өздеріңіз білесіздер, басқа да салаларда да, медицина саласында да, ГРНО саласында да біраз сыбайлас жемқорлыққа іс-қимыл деген сондай мәселелер туындап жатыр. Солардың бәрін осы біз қоғам кеңесі осыны қабылдап, осыны шешімін қабылдап, ертең осындай мәселелерді шешеміз деп осыны қабылдауға халықпен кездесіп жатырмыз. Осы қоғамдық кеңестің біз халық қабылдаумен жұмыс істейміз. Осы жаққа қандай халықта қандай жемқорлыққа қарсы мәселелер болғанын анықтаймыз және біз оларға құқықтық көмек көрсетеміз. Біздің кеңесімізде адвокаттар бар, депутат мәслихаттары бар, қоғам белсенділері бар, Шымкент адалдық алаңы бар, жемқорлыққа қарсы істер агенттігінің бір бөлігі.